Себебі мен прям дәл қазір бәрін жібере алмаймын. Каспийде ақшам жоқ. Оны салу керек. Оу. Мен вообще так и солай жазып жатырмын, құлағым естімейді. Ақша бар енді. Бір болып тұр бар ғой. Как всегда. Үшінші құлақ жасатуға болмайды. Маңдай жағынан ба бір новыйдан. Осылай жақын отырсам, естимін. Ай, мен обычно живу. А, сіздің жасқа келгенде менің жасыма жетіп алып. Ей, дүние-ай. Наушниктен көрі бірі айтып енді. Наушник до конца шығып тұр ғой. Кеттік, аха. Білем, Дениз әпке. Алайда шынымен де өте жақсымын. Еш жерім ауырмайды. Алаңдамаңыз. Сіздерге дұрыс көңіл бөле алмадық. Басқа не істемекшісің, Мират? Бар бол, рахмет. Не ішесіздер? Шай, кофе. Кофе қиын болмаса. Дениз әпке, сен отыра бер. Мен... Уағалейкум ассалам. Дениз әпке, сен отыра бер. Мен дайындаймын. Кофеңіз қандай болсын? Маған әдеттегідей. Иә, Дениз ханым, қалайсыз? Жұмыс қалай? Естуімше, арғы көшедегі дәмханада жұмыс істейді екенсіз. Жоқ, мен ол жақтан кетіп қалдым. Қазір шаруа қожалығында кафетерияда істеп жатырмын. Құтты болсын. Рахмет. Кафетерияда дейміз ба или кафетерийде дейміз ба? Кафетерийде, кафетерияда. Кафетерия, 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 кафетерия. Жоқ, кафе. Шаруа қожалығында, иә. Кафетерияда дейді да? Кафетерийде дей салайықшы. Асхана дейсіз. Дәмхана. Шаруа қожалығында кафетерийде істеп жатырмын. Құтты болсын. Рахмет. Мазаларыңызды алмайын. Өтінемін. Қош келдіңіз. Қош көрдік, қызым. Сәлем, аға. Сәлем. Мынау саған, қызым. Маған ба? Ауруханада саған орынсыз дауыс көтердім. Көңілің алсаң, кешірім сұрайым. Жоқ, көңіліме алғам жоқ. Көп рахмет, қандай сыпайы едіңіз. Көп рахмет. Оу! Мен не дедім? Көңілің алып қалсаң, кешірім сұрайым. Сізге көп рахмет. Сізге көп рахмет. Қандай сыпайы едіңіз. Сен ол гүлдерді маған бер, вазаға салайын. Сен отыр. Иә, сабағың қалай болып жатыр, қызым? Биыл бітіресің емес пе? Иә. Алайда жарты жылын осы жақтан аяқтайтын болдым. Мұстафа айтты. Тез аяқта, қызым. Алайда жарты жылын осы жақтан аяқтайтын болдым. Мұстафа айтты. Өзің білесің, әрине. Ежені университет емтиханына әзірлеймін. Демалыс күндері бірге дайындаламыз. Өте тамаша. Ананы алып жіберші. Еже, мына кофелерді аласың ба? Мен тәттілерді алып келейін. Шаруаң не? Кімсің сен? Саған есеп беруіміз керек пе? Қане бар. Мен де сені көруге құлшынып тұрған жоқпын. Алла бұл әйелге сана бермеген екен ғой. Мен өмірімде Фикрие сияқты адамды көрмеппін. Не айтқанды түсінбейді, не өзі біліп қоя салмайды. Қайтеміз енді. Әр жердің өз Фикриесі бар. Бұл біздің ауданның ерекшелігі. Мұстафа, сені 5 минутқа бола ма? Математикадан бірдеңе сұрайын деп едім. Әрине. Кофе деп кім айтты? Балам, кофе Ибрагим. Ай, құлақтан сен кеттің ау деймін. Мирас. Ойбай, Ибрагимді көрмей тастай саппын ғой мен текст. Ой, Ага. вообще. Күлме тасқа деші. Балам, кофе. Алты ай болмай астыма көлік алып міне, ең қымбатынан. Бір жылдан соң, бір үй бір жылдан соң. Гүлнара ханым, міне ғой. 6 ай болмай астыма көлік алып мінем. Ең қымбатынан. Бір жылдан соң бір үй алам, зәулім сарай. О, саған айтып тұрмын. Алған соң ғана айт. Бос сөздеріңе әбден тойдым. Қане көрейік, бос сөйлеп жүрме екен. Мұны саған алдым. Бірақ бұл... Ішінде кепілдемесі де бар. Түпнұсқа, қате түсініп қалма. Сен бұйырмасын. Еженің сағатынан да әдемі. Еже кім сонша? Сенің тырнағыңа да татымайды. Қатты ұнады. Алайда мұны тағып жүре алмаймын ғой. Апам қайдан алдың деп менің жанымды шығарады. Жасанды де. 30 лира қалдым де. Қайдан біледі? Жақсы, солай деп айтам. Бәрі менің онсыз да жасанды заттар татығаным. Бәрі менің онсыз да жасанды заттар тағатынымды біледі. Бұдан былай саған қалаған затыңды алып берем. Уәде берем. Сондай жақсы адамсың. Бізге бір бөтелке шампан әкелші. Мен ішпеймін. Иісі шығады. Кештің рахатын сезін. Қане келе ғой жаным. Кел. Жоқ, білмедім. Әкең сөз арасында айтпады ма? Өте жақсы достар ғой. Жоқ. Егер білсе, бұрын сотталған деп айтатын еді. Жұрттың аузынан ол кісі туралы оғаш нәрсе естімеппін. Әрине, Мират аға 20 жылдай бұл жақта болмапты. Ана жерді мен тездетейінші. Жұрттың аузынан ол кісі туралы оғаш нәрсе естіген емеспін. Әрине, Мират аға 20 жылдай бұл жақта болмапты. Сол аралықта не істегенін әкең қайдан білсін? Не үшін екен? Оны біз де әзірге біле алмадық. Тұра тұр. Міне, бұл сот үкімінің Міне, бұл сот үкімінің көшірмесі. Міне, бұл сот үкімінің көшірмесі. Саған бір өтініш айтсам. Қауіпсіздік қызметінде танысым болса, соған айтып біле... Қауіпсіздік қызметінде танысым болса, соған айтып біле бере аласың ба деген? Біліп. Соған айтып біліп бере аласың ба? Өлтірмек болған адамы кім екен? Қандай кегі бар екен? Қазір қайда екен? Жақсы, мен ертең таңертең барып жолығып, қандай ақпарат бар бәрін біріңіздің. Қандай ақпарат бар, бәрін алайын. Көп рахмет. Мират ағаға айтпаймыз. Алайда мазамыз қашты. Бұл жерден көшеміз. Солай ма? Қайда кетесіңдер? Алыс емес. Күлия әпкелерге жақын бір жерден үй іздейміз. Көлікпен бұл жерден 5-10 минуттық жер. Жақсы, тым болмаса кездесіп тұрармыз. Әрине. Жақын дос болдық қой. Алдымен жақын дос. Төменге түсеміз бе? Рұқсат етсеңіздер. Отырмадыңыз ба, Ибрагим мырза? Жиі көрсе бермейміз. Науқас адам бар, басқа бір күні. Денис ханым, бір күні бәріңізді біздікінде күтеміз. Рахмет, қызым. Көріскенше. Сау болыңыздар. Жолдарыңыз болсын. Сау болыңыздар. Апа, жоғарыға келе аласың ба? Бірдеңе айтайын деп едім. Денис әпке қоя сал, өзім жинайын. Әлі де ыстығы бар. Сен ұйықта, оған мен қарармын. Қажет емес, шаруаңды істей бер. Орханның жанында Дияр деп айтып қалды. Сол күні мен амалсыз басымнан өткендерді айттым. Содан есімде қалған болар. Ауырып жатқан соң. Жобаладым. Жақсы бала, алайда біз оны танымаймыз. Сен сонда да абай бол. Жарай ма? Жарайды, жақсы, абай бол.